Оның отбасын жамандады. Және де әпкесін. 5 секунд қой. Оны бізде білдік негізі. Жо. Бұйырғаным ол. Европаға барғым келіп жатыр негізі. Я же не смотрю футбол. Очень много надо работать. В сегодняшнем выпуске вы узнаете лучшие еще 2 участников нашего проекта. Знакомьтесь, Бахыджан Маликов из Шымкента, наш местный Ривалдо. Евгений Середа, талантливый футболист из Павлодара. Маликов Бахыджан, Шымкент қаласымын, 2003 жылғымын. Мен мектепке 8 жасымнан бастап бардым. 1 жыл кеш бардым мектепке. Сонда жағдай болып қалды. Мектепте ата-анаммен жағдай болып қалды. Інімді садикке тұрғызамын деп мен барып мектепке барамын. Сонда документімді жинап, кейін 1 классқа екеуміз келдік. 1 класста ініммен оқыдым. Отбасымда 3 адамбыз. Інім, мамам, болып мен. Мамам больницада істейді. Сестра Разик болып, інім студент. Болашақ колледжінде оқиды. Жақсы қарайды, футболға қатысқанмын. Қолдайды. Футбол, мини-теннис, баскетбол. Мини-теннис көбіміз ары кетсе 10 күн, 15 күн. Баскетбол бір сода 20 күн жобасы ғой. Футбол ең жасым 9 жасымда бастап келдім мектепте. Мектеп футболына. Класста келіп, мына футбол ашылып жатыр, келетін жылай барма деп келдім. Сол бірінші күні Инстаграмда отырған кезде футбол жобасын көріп қалдым. Мынандай тегін қатысуға болады, Шымкент қаласында болады деп. Сағат 9-да басталады. Сөйтіп биік стадионға келдім, регистрация өттім. Ойын ойнадық. Бірінші 600 баланың ішінен 44 бала таңдады, екіншісіне 11 ойнадық. 11-ден кейін 15 бала арамыздан таңдады. 44 баланың ішінен. Правозащитник. Жақсы көрем правозащитник. Защитник право на предотвращение. Ыңғайлы болсын. Очень трудолюбивый парень, настоящий боец. Вот таких бойцов у нас мало, но помимо бойцовских качеств нужно и футбольные качества, а у него их, к сожалению, мало. Это касается игры с мячом. Что касается обороны, то да, я еще раз повторюсь, он очень самоотверженный, там выгрызает, очень сложно его обыграть 1 в 1 в ситуациях, но при развитии атаки у него не хватает футбольного интеллекта, наверное. Через его фланг очень плохо развиваются атаки. Қызық мазада өмірсің, балдар, ары-бері, телефонсыз тағы плюс бір жері қызық. Күлейсің, танысасың балдармен, әр жақтың баласы, әр жаққа үйренесің. Қызық базада, бір сөзмен айтқан кезде. Шыпыспайды, телефон алып қойса да. Давидтың папасы мен тренерім болған. Егер Давид травмалаған кезде бізге келіп тренировка істейтін еді. Сол кезде Давидпен танысқам. Ванямы ЛФ-та танысқам, мини-турнирда. Сол тренировкаға 4 күн шығып қалғам, сол қиналдым сол. 4 күн шығып қалғам, ойынға да шығып қалғам, 7 күн. Соған қатты қиналдым. Қалғанда қиын емес, бәрі болады. Контракт жазып көтіп профессионалдық қаласа. Европаға шығу. Мен Паразат колледжінде оқимын. Дышым мен тәрбие деген нені ойым мамандықта 3-ші курсқа өттім. Бұйырғаным ол. Европаға барғым келіп жатыр негізі. Қайрат, Астана, Тобыл. Футбол қызық өзім. Басқа спортта қатты қызық. Конкуренцияны айтып білсем, қызық ойын. Как раз ұнайды сол жақтар маған. Қатты конкуренция ұнайды. Эмоция болады, қызық, ойнайсың. Жастарға барасың, бейістарға шығасың, сборға барасың. Балдармен қызық болады. Әңгіме айтасың, андай істейсің. Құдай қаласа бәріне профессионал контракт тілеймін. Құдай қаласа бәріміз бір клубта ойнап, бәріміз контракт жазып көтуге тілеймін 18 баланы. 20-сына қалу керек болып тұр мақсат. 14-тің жақында ойын көрсетіп, 20-сына қалып, құдай қаласа контракт жазып болып отыр профессионал. Ойын мақсатым сол менің. Зовут меня Середа Евгений, мне 19 лет, я с Павлодарской области, поселок Майкин. Семья у меня большая, 7 человек. Мама, папа, сестра, я, братишка, сестренка и племянник. Мама работает на заводе, водитель конвейера, машинист-конвейерист, кажется, вот так правильно будет. А папа сварщик, обычное детство. Бегал, прыгал, гулял. Мои родители не против того, чтобы я играл в футбол. Если получается, говорят, делай. Просто в детстве пинал мяч. Начало что-то получаться, и так с годом все лучше и лучше. Да, с лет 10 до 13 ходил в ДЮСШ в поселке.
Был в Алмате, и когда ехал на поезде в Павлодар, увидели в Инстаграме то, что вот будет подбор, Супербол. Решили попробовать, с друзьями пришли. Как бы не надеялись, просто хотели посмотреть опыт. И тут прошли. Мы вообще, когда приехали на финал, мы думали, будет тяжело. И у нас была главная цель попасть хотя бы в резерв. Левый центральный защитник. Пришел с мини-футбола, я всегда играл в защите. Чаще всего последнего защитника и моя позиция. В Жене только работоспособность. С техникой тоже у него более-менее налажено, но с ним очень много надо работать, как и в тактическом плане, в техническом оснащении ему очень много надо прибавлять. Плохо ориентируется на поле по отношению к мячу, где надо находиться. Если игрок, он левый защитник, если мяч находится на правой стороне поля, вот он должен находиться, смещаться ближе к центру, это он забывает, неправильно действует вот именно в тактическом плане. Вот с этим еще надо с ним работать. Все хорошо, новые друзья, новые знакомства с разных городов. Все парни адекватные, понимающие, спокойные, со всеми нормально общаемся. Бывает, делать вообще нечего. Там одну книгу прочитал, уже не так уж интересно. И все спят, например, и тебе скучно, а так все нормально. До участия в проекте у меня иногда, не всегда, конечно, но иногда были такие тренировки. Нам не хватает сыгранности, то, что многие нервничают, то, что вот их выгонят, паника. Пытаются сделать правильно, но у них не получается это. Нужно играть без паники. Я учусь в Павлодаре, в колледже на 3-м курсе, на автомеханика. Да, мой план поступить после окончания колледжа в Павлодарский государственный педагогический университет на профессию физрука или либо тренера. Такие как Реал, Барселона, ПСЖ, желательно. Из Казахстана я таких прям не знаю. Я же не смотрю футбол. Я сам свой клуб. Потому что футбол получается у меня лучше всего. Мне нравится играть. Получаешь удовольствие от игры. Жить в достатке, создать семью, жить спокойно, без нервов, без кредитов. Не знаю, где-нибудь. В поселке, например, можно. Можно у себя, можно в другом. Там, где природа. Чтобы все показали себя, дошли до финала, подписали контракт. Успех! Мы продолжаем футбольный квиз с ребятами на базе. Кто первее всех отвечал в сегодняшнем выпуске? Теодора. Біздікі жастар. Кто является самым титулованным футболистом Казахстана? Самахсмах. Жоқ, Нұрбол Жұмасқалиев. Правильный ответ – Юрий Логвиненко. Какая команда чаще всего выступала в финальной части на чемпионатах Европы и не добивалась побед? Осы Евроны финалы. Я Еврода. А осы жылы Евро. Франция. Бельгия. Правильный ответ – 10 раз Англия доходила до финальной части, но ни разу не выиграла. Почему Зинедин Зидан ударил головой Марко Матерацци в финале чемпионата мира 2006 года? Onun отбасын жамандады. Және де әпкесін. Правильный ответ – спустя годы Матерацци признался, что оскорбил сестру Зидана и своими словами спровоцировал Зидана. С какой командой Марадона выиграл итальянскую лигу? Наполи. Правильный ответ – Наполи. Он бізде білдік негізі. Какой французский футболист первым выиграл Кубок европейских чемпионов? Монако. Марсель. Правильный ответ – Олимпик Марсель. Кто самый дорогой футболист в мире? Мбаппе. На данный момент или вообще? На данный момент Мбаппе. Правильный ответ – Килиан Мбаппе.
Эдсон Арантес до Насимента известен во всем мире под каким именем? Конечно, бәрі біледі. Ну, пацаны сладкие. Нету. Пеле. Правильный ответ – Пеле. Назовите лучшего бомбардира Лиги чемпионов. Криштиану Роналду. Правильный ответ – Криштиану Роналду. Так нечестно, несправедливо. В каком году Арсенал переехал на стадион Эмирейтс из Хайбери? Пацаны, в датах я слабо сразу. Ау? Я не помню, какого я года рождения. 2003 мен 2004. 2008. 2007 или 2006 жылдар. жоқ сендер келісіп бірден жауап берсеңдер. Который Эмиуде ұтылған кезде олар ойнады ғой Эмирейтсте. 2007-2006. Правильный ответ – в 2006. төрт рет жауап берді ғой бұлар. Болмай ма саналды? Айта берсін. 2008 деді. Айта берсін. В каком году был основан футбольный клуб «Жеңіс»? Я там играл вообще. Ты когда играл? Позапрошлый был, короче. Я знаю, все. 1994. 1964. Енді жартысы оңай болды. Жартысы қиындау. Бірақ Командаларың жеңді. иә, Қиын екен. Оңай сұрақ түспеді.